Сәлеметсіздер ме, қымбатты достар. Как обычно, попрошу вас ставить лайк, если понравится урок, подписаться и оставлять комментарии. Заранее благодарю вас и желаю успехов. Сумен бізде 92-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы тәуелді септеу, атау септік, көпше түрі. Склонение притяжательной формы, именительный падеж, множественное число. Формула: слово плюс лар-лер, дар-дер, тар-тер, плюс ымыз, эміз, ыңыз, ыңыз, Достар, обратите внимание, сначала к слову добавляются окончания множественного числа, затем только окончание притяжательной формы. Біздің достарымыз, сендердің достарың, сіздердің достарыңыз, олардың достары. Наши друзья, ваши друзья, их друзья. Біздің гүлдеріміз, сендердің гүлдерің, сіздердің гүлдеріңіз, олардың гүлдері. Наши цветы, ваши цветы, их цветы. Сұрақтары: кімдеріміз, кімдерің, кімдеріңіз, кімдері. Нелеріміз, нелерің, нелеріңіз, нелері. В первом столбике все слова переводятся «кто», во втором «что». Мысалдар, примеры. Кітаптар сөреде тұр. Біздің кітаптарымыз сөреде тұр. Сендердің кітаптарың үстелдің үстінде жатыр. Сіздердің кітаптарыңыз сөмкеде жатыр. Олардың кітаптары менде қалды. Переведем предложение. Книги стоят на полке. Наши книги стоят на полке. Ваши книги лежат на столе. Ваши книги лежат в сумке. Их книги остались у меня. Зададим вопрос к существительному от глагола. Турнилер кітаптар. Турнилер кітаптарымыз. Жатыр нелер кітаптарың. Жатыр нелер кітаптарыңыз. Қалды нелер кітаптары. Келесі мысалдар. Бұл біздің кімдеріміз. Бұл біздің інілеріміз. Бұл сендердің кімдерің. Бұл сендердің әпкелерің. Бұл сіздердің кімдеріңіз. Бұл сіздердің ұлдарыңыз. Бұл олардың кімдері. Бұл олардың қыздары. Кто они вам? Они наши братишки. Кто они вам? Они ваши сестры. Кто они вам? Они ваши сыновья. Кто они им? Они их дочери. В притяжательной форме множественного числа есть один интересный нюанс, который касается родственных отношений. Если речь идет об отце двух или более детей, то мать, например, говорит: «Балалар, әкелерің келді». Дети, пришли ваши отцы, хотя у детей один отец. Это не ошибка, а правило множественного числа, которые требуют от существительного согласования с определением в числе. Правильный ответ, конечно, будет: дети, пришел ваш отец. Рассмотрим и другие примеры. Балалар, оқулықтарың қайда? Дети, где ваши учебники? Қымбатты ұстаздар, мерекелеріңіз құтты болсын. Дорогие учителя, поздравляю вас с праздником. Если дословно перевести, будет: дорогие учителя, пусть будет счастливым ваш праздник. Во всех примерах отсутствует определение сендердің, сіздердің. Например, балалар, сендердің әкелерің келді, сендердің оқулықтарың қайда, сіздердің мерекелеріңіз құтты болсын. Но их присутствие и не обязательно, так как окончание ың-ың, ыңыз уже указывает на второе лицо.